Елге оралайық. Түркістан облысынан парламент сенатының сайлауына екі кандидат қатысады. Алғашында өз кандидатурасын 6 үміткер ұсынған, кейін бір үміткер отбасылық жағдайына байланысты құжаттарын кері қайтарып алған. Ал екінші кандидаттың мүлік салығы жөніндегі декларациясын тексеру кезінде шикілік шығып, тексеруден алынып тасталған. 24 желтоқсан күні аймақта 4 кандидат үгіт-насихат жұмыстарын бастағанымен кейін оның екеуі өтінішін қайтарып алды. Қазіргі таңда 2 үміткер сайлау алды үгіт-насихат жұмыстарын жалғастырып жатыр. Облыстық аумақтық сайлау комиссиясы 14 қаңтарға белгіленген сайлауға дайындық жұмыстарын қызу жүргізуде. Сайлау сағат 11:00-ге белгіленген. Дайындық жұмыстары Қазақстан Республикасы орталық сайлау комиссиясының күнтізбелік бекітілген іс-шарасына байланысты талапқа сай атқарылуда.